міндет айқын, жауапкершілік үлкен. Нұротан партиясы еліміздің бүгінгі жеткен жетістіктерін жалғастыруға мүдделі саяси институты. Күн сайын елдің жарқын болашағы үшін жанын салып жұмыс істейтін іскер азаматтардың партиясы. Күн тәртібінде Нұротан партиясы фракциясының мүшелері бүгін Қазығұрт ауданына қарасты Ашыбұлақ ауылының тұрғындарымен кездесіп, сайлауалды бағдарламаның сырлы сандығын ортаға салды. Осы көптеген ел мекендерде, көптеген шалғай ауылдардың бәрінде кездесулер жүргіздік, үгіт-насихаттан жүргіздік, естен-есік акциясын жүргіздік, конвасин жүргіздік, экспромт кездесулерін жүргіздік. Бұл жерде халықтың негізгі шешілмей жатқан проблемалары, таза су, ауыз су барған ауылдарда электр желілер жүрген, бірақ оның сапасын көтермейді. Сол сапасын көтеру үшін алдағы Нұр Отан партиясының атынан 5 жылдың көлемді бағдарламасына сәйкес барлық жұмыстарға атқаруға атсалысамыз. Нұр Отан партиясы қазір таңда халықпенен бірге көпір ашылған, билік арасында бұл жерде барлық жұмыстар жасалынып жатыр. Алдағы уақытта осы халықты Нұр Отан партиясына 10 қаңтарда сайлауға шақырамыз. Халықтың бәрі барған елді мекендердің бәрінде халықтың бәрі Нұр Отанды қолдап жатыр. Ол енді алға қойған 5 жылдық жоспарларын Нұр Отан партиясы орындап беріп отқанын бәрін халықтың көзі жетіп отыр. Құдай қаласа сол 10 қаңтарда осы Қазығұрт ауданының тұрғындарының бәрін Нұр Отан партиясын қолдау үшін дауыс беру үшін шақырамын. Нұр Отан партиясының шалға елді мекендердің тұрмыс тіршілігін, әлеуметтік әл-ауқатын арттыру бағыты халықтың көңілінен шыға білді. Жергілікті тұрғындар халық үнін тыңдай білген партияға үлкен алғыстарын жеткізді. Үгіт-насихат жұмыстары барысында сайлаушылар партия жұмысына оң баға беріп, бір ауыздан Нұр Отан партиясына дауыс беретінін айтты. Барлықтарыңызды 10 қаңтар күні мына сайлауға келіп, Нұр Отан партиясына дауыс беруге шақырам. Неге десеңіздер, Нұр Отан партиясы еліміздің ең үлкен партиясы. Жалпы Нұр Отан партиясы өзімді халық пен биліктің арасындағы алтын көпір деп білемін. Сондықтан 10 қаңтар күні осы болашақтың жарқын партиясы Нұр Отан партиясы деп білемін. Сондықтан 10 қаңтар күні осы партияға дауыс беруге шақырамын. Қуатты мемлекет пен тең мүмкіндіктер қоғамына таңдау жасаңыз. Нұр Отан нақты істер партиясы.